Арма ағайын, ұлттық арнада айтуға оңай, біз бүгін сыртқа жұмыс істеп барып, күндікке тап болған қазақ қыздарының аянышты тағдыры туралы айтамыз. Фатима күнде серуендейді, санасын сергіткісі келеді. Өйткені басынан өткен бұлтты күндерді ұмыта алмай. 10 жыл бұрын әкесі қатты науқастанып жатқан соң, сіңлісі екеуі ақша таппақ боп Мәскеуге кетеді. 2 жыл ірі бір сауда дүкенінде кассир боп істеді. Бірақ елге қайтамыз дегенде дүние аударылып төңкеріліп кеткендей болады. Апалы сіңлілі екеуінің көрмеген қорлығы жоқ. Ертеден кешке дейін қара жұмысқа жегілді. 3 жыл азапты өмір кешті. Біз мақтанамыз, осы Қазақстанның азаматтары Құдайға шүкір сыртқа барып жалданып қара жұмыс істеп жүрген жоқ дегенді айтамыз, е? Бірақ өкінішке қарай кейбір осындай келеңсіз жайттар бар екен, оған жаңағы кейіпкеріміздің өмірі дәлел. Мен әуел естіген кезде сенбедім, мүмкін бұлар бір ойдан шығарған әңгіме шығар, мүмкін бұлардың ар жағында біреу тұрған шығар, мүмкін осылай айтқызған шығар деген сұрақтар болды. Сондықтан бүгін біз арнайы прокуратураның өкілін әкелдік, екі бірдей заңгерді әкелдік. Анық-қанығын білейікші, әңгімелерін тыңдайықшы деп. Фатима Мұсабаева, ортамызға шақырайық. Жасың 29-да ма? 29-да туылдым. Қайда туып өстің? Туылған жерім Өзбекстан. Өскен жерім Шымкентте. Шымкентте? 92-ші жылы көшіп келгенбіз. Атаның? Атанам қайтыс болып кеткен екеуде. Екеуде неше жаста қалдың? Мамам 10 жасында қайтыс болған, папам 2006-та қайтыс болды. Басқа бауырларың бар ма? Сіңлім, туған сіңлім бар, болды. Ағайын жоқ? Жоқ, ағайын жоқ. Атаның кеткен соң қалай оқыдың, қайда тұрдың, не істедің? Шешем қайтыс болған екен, әкем жұмыс істеп жүрді. Соның арқасында өсіп мектеп бітірдік, колледжге түскеміз, колледж оқып жүргеміз. 2006-та папам ауыр жүрді. Ауыр жүрді? Ауыр жүрді, қайтыс болды. Жылын өткіздік, 2007-те. Әрі сәсеткім, әрі бірге оқамыз бір мектепке. Көрші ғыз, yeah, көрші. Көрші ғыз, мамасы үйге келеді де айтады. Ағамның Москвада несі бар деп, магазині бар дейді. Сияқта сейміз, қызы да айтады, мен де барам дейді. Бәріміз, сіңліме де айтады, үшеміз барып жұмыс істейміз дейді. Айлығы жақсы дейді. 2 жыл жұмыс істейсіңдер, келесіңдер, оқуларын қайтып бітіресіңдер, үй аласыңдар. Біз қазір сол жерде общежитиеде де тұратынбыз. Үй аласыңдар деді. Содан? Сөйтіп, біз енді жағдайымыз төмен болған екен. Өзі мен 18-ге толғам. Сіңлім 17 еді. Не істеріміз білмеді де енді. Ақша жоқ. Амал жоқ енді, ақша жоқта жақсы береді деген екен. Бардық. Барғанда сіңлім, как раз келесі күні ағасы келеді, Мұсабек Фрашит деген. Билет әпереме, әпермен білмеймін, ода серенімді алатты мен. Со, кешке тамын пойыз дейді, кешке кетеміз дейді, бірақ сіңлім бармайды дейді. Сіңлім бір апта көлемінде неламыз дейді, билет әперіп, берғарай нелап жібереді деді. Бірақ ана мен жіберген Лаура немайды, мен бір-екі аптан кейін барам, пока нақты жұмыстарым бар деп қалып қалады ол. Рашид мені алып кетеді Москваға. Билет алды ма, алмады ма білмеймін оны. Бірақ ана удостоверение сода болады. Содан? Мәскеуге бардыңдар, содан? Москваға барамыз. Магазинге кіргізеді. Сол жерде істеп жүргендер мен таныстырады барлығын. Ол не дүкен? Сол Москва, Мәскеудің ортасында ма? Неде? Урал, не, Галянова несі ауданы, оның неде? Уральскіден көше. Не деген дүкен? Гранд Нор деген дүкен. Үлкен дүкен ба? Бірақ жазылмаған атын несі, просто продукты деп жазылып болған магазиннің аты. Үлкен дүкен ба? Көлемі қандай? Қатты үлкен емес.
Средний складтары бар, бірақтан азық-түлік сатылады. Я, азық-түлікті сатылады. Содан Тансыра сүтін алып, барған күні со удостоверениемді алып, документімді алып қояды, киімдерімді алады, айтады, документтер бізде тұрсын, тексеру келгенде сонда көрсетіп аламыз дейді. Жоғалтып қоймайсыңдар деп, сөзді алып алады бізден. Содан менен алып қояды. Сөйтіп бірінші таныстырып, кассаны үйретеді. 2-3 күн кассаны үйретіп, соң кассаға тұрғызады мені. Сол көлемінде бір апта өтеді. Оғыз барған кезде сол хозяин өздері тамақ жейтін, сол тамақты беретін. Бірақ складта жататынбыз. Қыздар да, балдар да. Сол дүкеннің қоймасында. Иә. Екі склады бар, сол екі складта жататынбыз. Содан. Содан бір апта өтеді, бір аптаның ішінде сол көлемде сіңлім келеді. Сіңлім келгеннен кейін уже ол ұра бастайды. Сіңлім сияқты разнобрашы, не, іште істейтін, фасовка, сондайлар істейтін. Не үшін ұрады? Кім ұрады? Рашид пен Жанар айтады, сөз жүрді істеп жүрген 10-15 шақты қыздар балдар болады. Олар қай жердің? Бәрі Қазақстанғы, екшеу Өзбекстанғы болған қыздар балдар. Сол жерді сіңлім келеді, сіңліммен сөйлеспекші боламын да, қалай жеттің сөйін яғында, жағдайын сұрайын өткіңізді, мен ішке кіргізді алып, сөз жерді екші бала, екші қызын елатты, Рашид пен Жанар айтайды, ұрындар дейді. Не ап сіңлісімен сөйлеседі, бұл жерді сөйлеспейсін дерені бір-бірінмен деп, мен ұрып тепкелейді. Содан? Сүнгін сіңлімді сөйтіне кіргізеді екен, тепкілейді екен, мен залға қарай шығарып жатты, кассаға қарай сіңлімді сөйткен екен. Бір-бірімен сөйлеспейсіңдер, не алмайсыңдар, танымайтын адамдар сияқты жүресіңдер деп. Есі сөйлесетін болсаңдар, ұра береміз деп. Сол бір аптадан кейін уже мен ұра бастады, көгерген нандар бере берді, бұламық тамақтар, сол жемесең аузыңа тығатын. Жанардың өзі аузыма тығатын. Қалай құтылып шықтың? Сол менен екі жыл деп неғамыз ғой, екі жыл істейміз деп барғамыз. Сол екі жыл енді өтсін, екі жылдан кейін қайтадан жіберінде қайтамыз шығарды, не алдық. Екі жыл амал жоқ, шыдап жүрдік екі жыл. Екі жылдан кейін айттым Рашидке, біз қайтайық документтерімізді, ақша беріңіз деп. Сөзді ұрыпсады, қайтпайсыңдар еш жаққа, осы жерде жұмыс істеп жүре бересіңдер деп. Іздейтін ешкімдерің жоқ. Қалғаны тұра тұр. Екінші кейіпкеріміз, ол жайында сюжетті көрейік. Айдана отбасының қадірін жақсы білет. Қартайып қалған атасына, туған туыстарына қызмет жасағаннан ешқашан шаршаған емес. Өйткені жат елде көрген қорлығы бәрінің бағасын білуге үйретті. Оң солын танып үлгермеген бой жеткен бар жоғы 17 жасында жат елге кетеді. Көп ақша тапқысы келді. Бірақ ол өз басын қандай қатерге тіккенін білген жоқ. Бара сала құжаттарынан айырылады. Ұялы телефонын да тартып алады. Өзінің айтуынша күнде ұрып соққан, ішімдік ішкізген. Ебін тауып қашып шықпағанда бәлкім жас өмірі гүлдей солар ма еді. Оны келген кезде көргенде адам шошиды. Одан өліп қалған адамда кәлешке дап жүрген. Одан да жаман болды. Содан ар отырып, бер отырып, ашар шақыртып қайтеміз енді. Оны ол адамдарды үшінде адамның қорлаған ол малды да қорламайды. Мағдан бір жаман көргенде, түк жоқ денесіне. Ләзі көндік, әрбері анау мынау жағып, адам болды. Мен осы кәзім жағдайым. Айдана да келді бүгін. Атаң ба? Апаң екеуі бар, е? Өз әкешің бар ма? Бар. Оқсыр қайда? Әкем мен шешем ажырасып кеткен. Сен ананың қолында өстің бе? Жоқ, атапаның қолында өстің бе? Жоқ, мен анамның қолында өскен едім. Бірінші курсымды бітірдім. Сол бірінші курсты бітірген кезімде маған осы Азиза банағы біздің хозяйкамыздың қызы осы жұмыс предлагать етті маған, бірақ ол айтты, нянькалық жұмыс етті да барып. Мен енді оқуға ақша жинап, шешеме көмектескім келді. Бір өзіне ауыртпашылық түсіргім келмеді.
соған екінші курсқа бізге енді сәлде болсын көмегім болсын деген сол жаққа бардым. И ну келістім да баруға барлығы. Сөйтсем маған айтты, екі-үш ай істейсің да, айлығыңды береміз. И осы жаққа келіп, ну квартирада тұрасың, тамақ бәрі соның ішіне кіреді деп айтты да. Барған кезінде бірақ мен шығарып салды осы жақтан, мен үйдегілерден мамамның келісімін сұрап, мам, екі-үш ай жұмыс істеп келейін, өзіміздің қазақтар ғой, мен білмедім мұнда қазақтарым бұндай қорлық маған көрсететін. Барған кезінде уже барған күннен мен қолымда документтерімді, телефонымды, бәрін, киімдерімді алып қойды. Сөйтіп мен енді звондап хотя бы мамама жеткенімді айтайын, уайымдайды ғой деген едім. Сөйтіп маған рұқсат бермеді телефон. Ну, бізде болады телефон, біз сендерге ондай рұқсат бере алмаймыз, керек кезінде только береміз деді. И кірген кезінде маған нянька боласың деген еді ғой деген едім. Сол күннен бастап мен ұрып соғып, сен рай өмір сүруге келген жоқсың бұл жерде, сен бұл жерде жұмыс істеуге келдің деп хозяйкамыз уже барған күннен мені ұрып, бағанағы арақты әкелді да, бір баклажка арақты әкеліп осыны маған құйды. Неге? Чашкаға құйып, бокалға, осыны до конца іш дейді. Мен оны іше алмаймын, бір пачка темекі тізіп қойған, осыны до конца іше кесін дейді. Мен әлі ол кезде нешедесің онда? 17. Барған кезінде сөйлестірмеді, звондаса маған хозяйка қолына пышақ ұстап тұрады, күйеу телефонды ұстап тұрады, громко говорисер. Мен амал жоқ, айтасың, я менде бәрі жақсы деп залға шығып клиенттерге мен сәл сөйлесіп, енді бізге айтады, 1 кило картошка сұраса маған айтады 5 кило сату керексің дейді. Ол клиентті қалай оған көндіресің? Ол бізге ұрысады да, сатпаса анақта бізді ұрады. Сол мен например алады да, бізде 15 адам істейді жұмыста, бәрі өз шымкенттіктер, қазақтар. Соған айтады, мен жабыл тұрып бір дүкен Жанар деген хозяйкамызда болды, хозяйкамыздың аты, бізді жабылдырып ұрғызады. Например, кімге ұрғызады? Сол жұмыс істейтін 15 адамбыз бар. Бір-біріңе ұрғызады? Бәрін жинайды да, бәрі тепкілеп жерде жатасың ба, аузына қан ақпағанша, сен пока денеңнен қан шықпағанша ана не успокоится. Жерде жатып жатсың, шашың жұлынып кеткен, ең соңында алады да шаштарың жина дейді. Нақты уже демала алмайсың, бет аузын, міні мен қолым бәрі мына жер шрам, қолым сынған. Мынауда ма? Иә, мынаның бәрі қолым сынған. Құлағым сынған менде. Көрсетші құлағыңды, көрсет. Мен мұрным, өзім мұрным емес, пластик. Бәға кейін кезінде мен пластический операция жасадым. Беттің бәрін, ажақтарым вешалкамен ұрған хозяйканың өзі. Электрошокпен пытать етеді, издеваться етеді үстіңізге. Бұны да қызы ұрып оқтаумен. Күйеуі келеді да, маған рубашкамды үтікте дейді. Оның рубашкасын үтіктемесем, күйеуі ұрады, үтіктесем әйел ұрады. Әйел сол кезде оқтаумен ұрып, осы қолымды жыртып жерген мен. Денелерім бәрі, аяқтарым, мен суреттерім бар. Ине тығып, үстімізге электрошокпен. Былай істейік, біз үшінші кейіпкеріміз бар. Үшінші кейіпкеріміз өзіңе келе ғой. Зарина Әшірова, сендермен бірге болды ма? Зарина бірге болған жоқ. Жанардың сіңлісінің қолында болды. Ол басқа дүкенде. Ол басқа дүкен, екінші дүкен. Яғни бұл бірнеше дүкен ғой. Ол үш дүкен бар. Үш әпкесінің. Үшеуінің үш дүкені бар. Иә. Әрқайсысында 10-15-тен адам бар. Иә. Сұрайықшы сол Зарина Әшірова, келе ғой. Қай жердің қызысың? Мен Шымкент. Өзі туған, Өзбекстаннан туылған. Шымкент қаласында тұрамын. 2002 жылы көшіп келгенбіз. Шешеммен бірге тұрамын. Сен неше жаста бардың Мәскеуге, қалай бардың? 2006 жылы бардым мен. Неше жасында? 16 жасында. 16 жасында? 9 бітіргеннен кейін каникулда шешеме көмектесемін дедім. Сөйтіп жездем бар. Сол жездем біздің үйге келіп айтты, что неде бар, Россияда жұмыс бар, нянька керек деді. Кейін Жансұлудың өзі алып кеткен мен хозяйка. Бардым. Фамилиясы кім? Исламбекова Жансұлу. Қай жердің тумасы?
қазорта ауданында, Шымкенттікі. Бәрі әпкел сіңілі ма сонда? Иә, Жанар, Жанар, Шолпан, Жансұлу. Шолпан ең үлкені, потом Жансұлу. Содан сен Жансұлуда болдың? Иә. Содан? Альвис деген магазинде болдым. Мен алып барды. Барған күні документтерімді, енелерімді, киім-кешектерімді бәрін шешіп алды, ол жақта киім берді. Киім бергенде де ескі-ескі киімдерін, істеніп қалған киімдер берді. Кейін барған күні күйеуі айтты, ой, бізге уже не керек емес, няня керек емес, залға шықсын, енді залға продавец болсын. Мен енді ол жаққа жұмыс істеуге барған екен, мен амалым жоқ, мен көндім енді. Сол кешкісін бәрімізді жинады, сол жерде бәріміз таныстырды, бәрімізді 15-16 адам істейтінбіз. Жездем де бар сол жерде. Ішкізді сол жерде. Мен ол кезде ішпеймін, киім әкелмеймін, іше алмаймын десем, жоқ, сен енді ішесің, сен бұл жерге, бұл жерде келген адамның бәрі ішеді, бұл жерде кім мен айтамын, соны істейсің сен, деді. Сол күні іштім енді мен, бірінші рет ішіп тұрғаннан кейін. Кейін болды, бізді ұйықтатты, төсек те берген жоқ, кордон салып берді. Кейін кордон үстіне губка салды, сол жерде жастық жоқ, ештеңе жоқ. Ертесіне уже таң атты, таң атқанда сағат 5-те жұмысқа тұрғызды. Жұмысқа тұрғызып жұмыс істеп жатырмыз. Кейін барлығы кіріп кетеді, жоқ болып қалады, мен жалғыз қалып кетемін неде. Кейін бірден шығады бір қыз, Салтанат деген қыз, жылап шықты сол жерге, сол ертесіне да жылап, енді көздері ісіп кеткен, енді көрдіңіз ғой, айқай, іш жақтан айқай естілді. Кейін мен шошынып тұрмын да, енді не деп сұрарымды да білмеймін. Ана Салтанаттан сұрасам да іштеңге, ешкім іштеңге емейді, маған сөйлемейді ешқайсысы. Кім біреуге сөйлесем де теріс қарап кетеді, ешқайсысы сөйлемейді. Содан өмірім басталды ғой. Сол күні ертесінен мен таяқ жедім. Мен клиентпен сөйлесіп қалдым да, менен сұрады, қайдан келдің деп. Мен кішкентай қыз едім ол кезде. Кейін айттым, мен сол Қазақстаннан келгем деп. Соны сол қасымызда жүрген қыздар айтып беріп, мен барып ұрды сол ертесіне. Кім ұрды? Ұрғанда жинады бізді. Өзін бөлмесі, бір бөлмесі бар. Өздері ұрмайды. Бір-біріне ұрғызады. Бір-бірімізге ұрғызады. Жансұлудың өзі де ұрды мені. Өзі де ұрғанына басында шрамдарым бар, қол саусақтарым сынған, мен екі саусағым. Қисық қой ма саусағың бар? Иә, мына саусағым не бітілмеген да. Мына жерін кім пышақпен ұрып атқан кезде ұстап қалдым, айырылып кеткен. Мына ертең саусағым да сынған. Тіке не алып кеткен ғой. Арттарымда шрамдарым бар, басым жарылған, екі жерімде шрамым бар. Мама сонда не сен? Қанша жыл жүрдің сонда? Мен 6 жыл жүрдім. 2012-де мен мамам алып шықты. Былай далаға шықпайсыңдар ма? Далаға шығып? Жоқ, далаға шығармайды ол жерде. Туалетке даже бар ғой. Сәл жоқ болып қалсаң, бәрі жер 48 камера болатын бізде. Бәрі жерде туалетке жоқ болсаң, не үшін туалетте отырсың? Туалеттің есігін тақылдатып, сол жерден ұрып шығартатын бізді. Қанша жыл болдың сөйтіп тұрдың? 2 жыл болдым. Сен 6 жыл. Мен 6 жыл болдым. Мен 3 жыл. Мен сіңлім 6 жыл болды. Сіңлің 6 жыл болды. Иә. Сонда арақты анда сонда ішкізе ме? Жоқ, ол жерде күнде арақ ішкізеді. Басқа ана сол жерде сол жерде бірге жұмыс істейтін балдарға қосады. Мен бір балам бар, сол жақта босанып келдім да. Қосады? Иә. Ол қоспасаң болмайды. Ана бөлмеде камера тұрады. Сол жаққа екеуміз кіргіз жібереді. Ана бала, есі ана бала маған тиіспейтін болса, пытать етеді де, ұрады. Білген істейді анаған. Балаң бар ма содан? Иә, балам бар. Қазір 5 жасар балам бар. Сенде де сондай жағдай болды ма? Менде де сондай. Менде де балам бар. Балаң бар. Ол да өз еркі. Сіңлімде де қызы бар. Өз еркілерінен болған нәрсе ме? Зорлаған. Жоқ, зорлайды ол. Ол жерде өз еркің, ол жерде деген даусыңды ашамайсың. Әкелері қайда? Мен кісі Ресейде дейді, білмеймін. Мен кімнің, Жансұлудың әпкесінің баласы мен. Баласына қосқанда мен. Әпкесінің баласына? Әпкесінің баласына. Саған ше, сен ше? Мен... Бір ғана еркек па, жоқ әртүрлі еркек па? Маған екеуін кезектеп жібереді. Екеуін кезектеп? Иә. Бір күн ананы жүрсе, екінші күн ананы жібереді. Неше түрлі балдарды жібереді? Неше түрлі балдарды? Иә, сол жерде істеп жүрген әртүрлі балдар жібереді. Олар әдеге солай істейді да, біз, например, сөйтіп бауыр басып қалады бір-біріне деп ойлайды. Бауыр басып қалады? Солай бауыр басады деп ойлайды да, әдеге бір-біріне ұрғызады. Ол жерде бір алатын амал, мен барып, ана Зарина барып, ана клиентпен сөйлесіп жатыр. Анау барып бүйтіп жатыр деп, каждый мелочьті барып айту керекпін де мен оған. Вот сол кезде ғана мен таяқ жемей сәлінен боласың. Ал ол жерде мен бір қыз кетіп жатқан кезінде соған көрдім да, енді көзіммен көрдім, енді аман есен ары қарай шығып кетсе екен деп отырмын ғой. Сон кетіп бара жатқан камерадан айналдырып көргенде, мен көргенімді барып, мен ыстық суға апарып, душқа апарып, ыстық суға күйдіріп, морозилкке 2 сағатқа қамап қойған.
Одан кейін кетсін деп жатқанда бір қыз келді. Ол қызға айтпаймын ба, сен бекер келдің, бұл жерде бұндай емес, нянька емес, бізді де осылай алдап кеп отыр. Сен, если возможность болса, қашып кет дедім да ол қызға. Одан кейін мен әкеліп, одан сайын хуже ғып тастады. Сол кезде мен қолым сындырған едім. Қай жылы шықтың сен? Мен 2012-де шықтым. Қалай құтылып шықтыңдар? Қалай? Мен 2012-де мамам алып шықты ғой. 11 адамды алып шыққан кезде, сол кезде 2012-де журналистермен шықты. Волонтерлармен шығады. Көрейікші соны. Что? Он знает. Он знает? Да. Он знает вашего сына? Вместе с его. Саған сүйін, мене сүйлеме бірі, басыма бұрыр аңдасын шыша. Қойды, ұрыш бұрыш сүйін мен құрейін. Я такой мать первый раз вижу, это не мать. Мата не ругает, во-первых. Что делать? Говорит, ты раб. То есть человек не раз не понимает. Здесь моя работа, тишина нормальная. Есть ректор. Просто мешает. Сына нету здесь. Ты как знаешь, нету, что она гибель. Открой мне проход, я буду посмотрю, что никого нет. Открой мне проход. Один. Только ты один будешь заходить, пошли. А Калин не дойдет туда. А Калин все знает, они там. Спокойно. Пускай один человек. Слишком агрессивно. А, оперативник передал только телефон, и я поговорил с Числовым, если не ошибаюсь, это начальник УВД Гальянова. Он сообщил следующее, что об этой ситуации ему известно, он сейчас связывается с владельцем магазина, и в ближайшее время они постараются найти двойного султана. Сейчас мы ожидаем охраны. Мына жаңа жігітті көрсетші ана режиссер. Мына жігітті әлі істеп жүр, 10 жылдан асып кетті. Мына жігітті көрсет. Мына жігіттің аты кім? Ғалымжан, Гоша. Ғалымжан бұл. Ғалымжан. Гоша. Мамасы қайтарма. Неге қайтқысы келмей тұр? Бұны жаңа нашаға отырғызып тастаған екі баланда. Екі баланда. Екінші баланың аты кім? Нұрбол. Нұрбол. Ол жата Гоша дейді, ананы Нұрик дейді. Николай дейді, Николай дейді. Мынау көктегі қысқа жеңдегіні көрсетші. Осы дейді ғой, көмектесіп алып шығып жүрген. Альтернатив банағы. Волонтер. Олег Мельниковты. Ана ана жан арғай кіресіңдер. Анау қойма жақ, солай ма? Да. Сол жақта біз. Мынау екінші жігіт. Иә, екінші жігіт. Мынау аты кім бұрын? Нұрбол Николай. Нурик. Бұлардың мамалары қазір қайтара алмай, қайта-қайта сана сезімге барып несе көмек сұрап жүр. Мынау ғой дүкен. Иә, осы дүкен. Бұлар істеген сырты осы. Сырты осы. Мына күйеу баласы. Күйеу баласы келеді. Бұның жағдайы жақсы. Бұлар енді бала шағалар ғой, бұлардың нормальный. Бұлар ұрғанға соққанға қатысы жоқ па? Қатысы бар. Осының кесірінен ғой мен қолымды не істеп тастадым. Осының рубашкасын түктім деп. Мына рахат кім барды ғой? Мынау кімдер? Мынау хозяин. Мына ачкі тап тұрған хозяин Рашид Мусабеков. Әйелі мен екі қызы ғой, Азиза мен Ғазиза, сосын Жанар. Олар в основном анкетный данныйларын тез ауыстырып тастайды. И мына осы проверка болған кезде сіңлім осы магазинде еді, бірақ тық болған уже. Бізді складқа қоймаға тық қойды осында проверка келген кезінде. Например, альтернативтер келіп іздейді ғой осылай, складтарды көрген кезінде бізді тығып тастайды. Біз осы складта жатқанбыз ана полда. Жақсы, жақсы, қысқаша осы. Біздің ең соңғы кейіпкеріміз жақында ғана шығып келді. Күйеу екеуін енесі жұмысқа жіберген Несібелі Ибрагимова. Бірақ бір кісілер көмектесіп, ол жақтан әйтеуір аман есен қашып келді. 8 айдай болды. Сюжет көрейік. Несібелінің бар байлығы баласы. Соған қарап жұбанады, соған қарап басынан өткен бар қайғысын ұмытады. Күйеуі Нұрдәулет екеуінің болашаққа құрған жоспарлары көп еді. Сөйтіп жүріп екеуі Мәскеуден бірақ шығады. Бір жастан енді ғана асқан қызына да қарайламайды. Үлкен қалаға асқақ арманмен барғанын қайтсын. Бәрінің күл талқаны шықты. Бір жылға жоқ көк түйін алмай, күн түндемей жертөледе жұмыс істеді. Күннің көзін көруге де зар болатын. Қазір сол өткен күндердің өтеуін қайтарғысы келеді. Бойын енді-енді тіктеп,
өмірге барынша талпынады. Несібелі, келе ғой. Кішкентайың неше келді? Үшке толды жақында. Жақында үшке толды ма? Кішкентайыңмен бірге кетіп пендер, кішкентайды қалдырып кетіп пендер? Менің енем үйге келіп, жаңадай құдағи келін екеміз кетіп бара жатырмыз Мәскеу қаласына. Ондағы менің ағам, туған ағасы мен енемнің сол магазинде Жансұлудың күйеуі, менің енемнің туған ағасы. Туған ағасы? Туған ағасы, бірақ шешенің балдары. Мен мамама келіп, құдағы қызды қарай тұрыңыз, біз екеміз Мәскеуге бар жұмыс жасап келейік деді. Менің жолдасым менен бір апта бұрын кетті Мәскеуге баруға. Одан кейін біз енем екеміз аэропортқа барамыз, әуежайға. Әуежайға барған кезде екеміз отырамыз, жаңағы енем екеміз бірге барып тұрып, регистрация бәрі өткеннен кейін кете берсен, мен шақыртып отыр кредиттен бармасам болмайды деді. Мен сол кезде әуежайда тұрып жолдасыммен сөйлестім. Қарасам Россияның номері, кел мен сені күтіп отырмын деді. Сосын мен 2 жасар қызымды өзім анама қалдырып, енеммен бірге енді сенімді адам болғаннан кейін барып отырмын. Мәскеуге 2016 жылы май айында кеттім. Ол жақта мен бөтен адамдар күтіп алды әуежайдан түнде. Қалай түнде магазинге кірдім, қарасам күйім пол жуып жүрді магазинде түнде. Күйімді көрдім де, маған телефонда айтқан сөзі басқа да. Кел, екеміз кассада істейміз, жаңадай бірге жұмыс жасаймыз деп маған солай айтқан тоғы телефонда. Қарасам ол кассада емес, ол пол жуып жүрді. Қарасам қолда перчатка да жоқ, пол жуып жүр. Сөйт көрінде жүгіріп барып айтамын ғой, сен неғып пол жуып жүрді, сен кассада тұрасың ғой, сен туған жеңген ғой дегенде. Ай келін, сен қайтесің дейді да. Бізде сен ана жұмыс, сен мына жұмыс емес, біз кімнің қолы бос, соның бәрін істей береді дейді мағанша. Кіресің, кіргеннен кейін, келін сенде нең бар дейді маған да, киімдеріңді маған бере сал, документімді бізде амондар жүреді дейді, тексеру, регистрацияны өткіземіз сен, тем ойлай Қазақстан азамат жасысын деп. Сөйтіп ода сіберенімді берем, телефонымды берем, киім кешегімді берем, болды. Ертесі күн маған мұсырдан алып келген киімді маған киіп ал дейді да. Жаңағы магазин ішінде ұйықтаймыз, анау енемнің уәде бергендері, анау пәтерде ұйықтау, бес белгі тамақ деген, ондай ол әшейін өтірік әңгіме де, барғанша дейді екен де, барғаннан кейін қарақтан ондай өмір жоқ. Кіресің, даланы көруге зарсың. Қолдан губка бар ма, губка тоңки, бірақ бір уақыт соған күйіміз екеуміз жатамыз, мұздай ғой ана жер, жамылғы да жоқ, жастық та жоқ. Мен жылаймын анаған, кетейікші бұл жерден деп, кетейікші деймін мен оған. Ол айтады, менің қолымнан қанша амалым, неге айтпайсың телефонда маған осындай өмір болып жатқанның басынан өтіп жатқанын неге айтпайсың деп, мен не үшін келдім сонда, мен қалай айтсам, сен үшін келдім, енді басымды тәуекелге бұрып қашайық мына жерден деп, бірақ шанс жоқ ол жерде қашуға ше. Сөйтем де клиенттер, мен кассада тұрып общыда істедім, клиенттердің телефон, мен айтамын, енді системаны түсінбеймін, таяқ жеп жатырмын, денем көк ала. Клиент келеді, бүйтіп тұрамын мен жаңағы енді білмеймін ғой, ойыма түскені соғы бары жаңағыдай. Покупательге айтамын ғой жаңағыдай, телефонымды беріп тұрып сөйлесіп алайыншы деймін де, бір ұсталып қалғанмын сөйтіп. Ұрып тастады меніше, екінші клиенттермен сөйлескіздірмейтіндей қылып. Сөйтемін де, басқа шарасын қолданып көрдім. Сен ұрғанда күйеуің көмектесе алмады ма? Жоқ, күйеуімнің өзін де ұрып тастайды. Күйеуімнің өзін ұрады, мені де ұра береді. Қалай айтсам екен, сен тұрды ананы ұр дейді, ол ұрмаса оны ұрады да. Ол өз таяқ жемеу үшін ұрады, бір-біріне ұрғыздырады да ол жерде ше. Одан кейін клиенттікінен телефон алдым, алғанда камераны мен айтамын, ана коробканың ішіне салыңызшы телефонды деймін да, мен картошкалардың арасы бар ма, соған салыңыз деймін. Мен барамын да картошка отырып сауатқанда, оны маған телефон алдым да жаныма тығамын да, камера жоқ жердің астына отырамын да, алло деймін, мамамның номерін теремін, енемнің номерін теремін да, дауыстап та сөйлемес. Алло, мама, мен ғой несібелі, мама біздің аяқта ұрып соғып жатыр, мама алып кетіңізші деп айтамын да, естідім мен дауысымды шығып, естіп тұрып келген жоқ та, мен аз ба көп пе хабар жеткіздім мен үйге ше. Мамам нөмірін білмеймін, мамам телефон ұстай білмейді мен мамамды,
64-де үлкен кісі. Әкем жоқ. Пәтерде тұрамыз. Мен білмеймін, жетім қыз. Іздері жоқ, сұрары жоқ. Әне енем алдап жіберіп отыр, да? Неге онда келмейді? Мен бір ай өтті, екі ай, үш, төрт, жарты жыл өтті. Звондайым мамама, әр айда бір рет болсын, шансы түскен кезде звондап айтамын. Мама, келгіші, ап кеттің деп, жай айтамын еші. Мама, келесі, мама бізді ұрып отыр. Мама, мен шында ябайым деп, ғой? Естеді да, бірақ келген жоқ, енем, да, мен енем. Мақыл, балаңыз қиналып отыр, мені де ұрып отыр. Мама, жейтін наныңыз көгерген қатқаннан, да? Мен жастар отыр ғой, сендер, біз көргенімізді болашақта көрмеңдер деп айтайын. Кім білсін, мен іздеп те жүрген шығар. Мысалы, өлтіру де олардың қолдарынан келеді. Сондай жауыз адам қазақ та, Мәскеуде қазақ. Галянова районында үш апалы сіңіл күйеулерінде билеп алған. Қазақтарды неге оны Мәскеуде отырған азаматтар, Мәскеудің тұрып-тұрып Мәскеудің азаматтары неге жұмыс істеткізбейді? Қырғызстаннан алып келіп, Өзбекстаннан бір-бірімен сөйлескіздірмейді. Сөйлесіп қалды, біттің таяқ жейсің ана жерде ше. Маған обидно, да, түсінесіздер ма? Мен уже... Қалай құтылып шықтың? Мен 16-да, мен өлсем, магазинде уже қорлыққа шыдай алмаймын, мен уже кетуге тырыстым. Магазинде бар үмітін бір Алладан сұрадым, жалындым, намаз оқу білмесем де, Фатиха ықылас сүрелерін айтып, күніне 70 рет, да? Без выходной істейсің, 3-ақ сағат ұйықтайсың. Чорный ходта отырмын, да? Может, сіздерге өтірік маңшын, да? Чорный ходта отырмын, сортировка жасап атырмын, овыштың шіріктерін, жанелерін алып таза отсам. Е, Алладан сұраймын, мен үш түгізі қат таяқ жеген менші. 5 күн, декабрдың 5 күн денем көк ала болған. Шаштарымды қырып тұстаған мен бұт жетім тұрып тұстаған ой жүрді. Менде справка де бұрын, трампунктке түскен, мысалы, көрсетім ғой. Вот сол, жаңа 6 күн отырамын да есікке қараймын, қайта-қайта қараймын есікке, да? Е, Аллам бір белгі бер, шығып кетенші, бір сөйтемін да білмеймін, ана Алланың құдіретті күші ма? Чорный ход как-то ашық тұр, да? Есік ашылып қалған. Біз құлтан жүрдім, всегда құлтан тұрадым. Ол клуб, ана не клуб па? Үлкен клуб, да? Ол темір есік, да? Ол өздері қазайындар құлтап табар кезе, сразу жауып алады, да? Шығамайсың сыртқа. Сөйтіп құлтанбаған ашық тұр, да? Мен сол есікті ашамын, да? Олар кафеге ұйымдастыратынымды мен шығып кетем түнде. Түнде сағат 12-ден асқанда. Сөйтіп қашам, жұмыс рабочий форма бар ма? Кір-кір киім, сонымен шлепкаммен қашаммен. Қар деген тізеден асат жүгіріп баратын лыжба осы магазин алыстап кетсем екен көшеде жолыққан маған адам көмектесетін шығар деп құдайға қараған адам барша деп кеттім жүгіріп баратын қайда қашып баратын мен білмеймін магазин алыстасам екен деп далада ешкім жоқ адам тірі жан жоқ машинада айтыр қыз бен бала отыр екен Мәскеу қаласында домдардың арасынан барамын сөйтіп бір қыз бен бала терезені тақылдатамын машинасынан бір звонок звондасам бола ма деп мен жұмыс істеп жүрген кезде бір тәжік па білмеймін бір әйел номерін тастап кеткен қашып шықсаң көмектесемін саған деп машинада отырған қыз бен жігіттен сұраймын да ана орыс жігіт қой мен түрме қарайды да менсінбейді да қолымды тарт шық дейді да ұстама машинаны дейді да әрекет дейді да маған музыкам бақырып қойып отыр жаңа түнде ғой қызымен отыр екен сөйтті да қызы түсті орыс қыз орысқа түсіп девушка телефон берейін ба деді иә звондап беріңізші мен граждан қазақстанның азаматымын рапс жаңағы құлдықтан келіп қашып отырмын жарайды хабарласып алыңыз деді ол қыз жаңа адресті айтады жаңағы әйел келеді жаңағы номер тастап кеткен әйел магазинде покупатель келеді и сөйтемін да ол жаңа қалай шығамын мен жолға бағыт бардарын түсіндіріп келеді отырамын машинаға отырғаннан кейін артымнан жаңағы хозяйканың оң қолы бар нурик деген вот сол машина аварник жақты бізбен бірдей келіп жатыр да мен ойладым ол әдейі істеді подстава қылды мені да и сөйтемін да келе жатырмын поворотқа бұрыламын ол бізге тақасып жатыр машинаны бипылдатып жатыр отырып алған ғой қазай жаңағы біздің магазинде істеп жатқан жансұлудың оң қолы нұралы деген нурик дейді соныменен машина жүріп бара жатыр мен да жүріп бара жатыр да тоқтатыңыз машинаны деймін есікті ашамын да түсіп қаламын тізем деген жырылып еңбектеп жолдан шығамын мен машинаға сигнал салып жатыр что олар ұстап қалмаса екен деген қашып
остановкадан ары өткенімде Маша деген орыс қыз көмектеседі. Мен уже дәрменім жоқ, ашпын да. Үсіп қалған, денем сезбейді. Маша деген қыз мен девушка жан қызға жалынып, айқайлап, жылайын, бақырып, көмек сұрап, ол қыз мен иығына асады да қолымен подъезге алып барады менді. Подъезге алып барады. Шетіп мен сені үйге кіргізе алмаймын дейді. Үйінен одеялын алып шығып, маған шай беріп, нан беріп, жедім сол тамағын. Шетіп үйге кіргізе алмай, ноутбугын алып шықты. Ноутбугынан интернетке кіріп, жаңа волонтерлар тауып, Олег Мельников деген шақыртып, өз адресін айтып, шетіп сол кісі келіп, бір орыс бана кісі мана көппен жүрген? Иә, сол кісі жүріп, сол кісі көмектесті. Содан жеттің. Жігітің қайда? Ол Астанада. Шықты ма алда? Келді, бірақ өтірік жалған сөйлеп отыр. Оларды ақтап, себебі. Ақтап отыр ма? Енеңші? Енем түк білмегендей отыр. Әйтеуір бәрі құтылып шықты ма? Сенің арқаңда жаңалардың бәрі құтылып шықты ма? Әлі адамдар көп жоқ. Проверка болғанда олар тығып қояды. Проверка болғанда бар ғой. Әлі адамдар жинайды ғой. Жылда жинайды адам. Менің ақылыма сыймайды. Мен алғаш рет естіп тұрмын. Иә, бірақ білмеймін енді. Білмеймін. Сонда тағы бір ауыз пікір бар ау дей ме? Бір айдың көлемінде айқай шу есе бастадым, мұрс есе бастадым жаңағыдай. Мен естіген жоқпын, жұрттардың айқайлап жатқан, жылап шығып жатқанын көріп жатырмын есіктен, директордың есігінен. Сөйтіп жаңағы жерде мен бір ауыз қайтамын деп айтуға қорқып жүрдім жаңағыдай. Естігеннен кейін няня қылып жібердім мені. Кішкентай балаға қарай жүрсе енді бәрі не қылып жатсың ғой деді. Екі ортада няня қылып жүргеннен кейін барып екі ортада жаңағыдай площадка дейді ғой, детский площадка барсам, қумайнап жатқан кезде бір қырғызды көріп қалдым. Ассалаумағалейкум, осындай жаңағы нөміріңіз, телефоныңыз бен Қазақстанға звондап алсам бола ма, не жағдай осы осы қиналып жатқан едім, звондалайыншы, мен жарайды ма деп берді. Звондадым, ол кезде үйдегілердің нөмірі есімде емес еді, бір айдың көлемі өтіп кетті уже. Үйдегілердің нөмірі есімде емес, қызым бар жүріп жатқан сол кезде, сол қызыма звондадым. Алмады, сообщение жазып жібердім, осы мен Жәнібекпін. Үйдегілерге срочно айтшы, мен Москвадан қайта алмай жатырмын, қиналып жатырмын, осы осындай жағдай, бірақ бұл нөмірге звондама деп айтып жібергем, жазып жібергем сообщениемен. Жаңағы осы Москвадағы нөмірге звондасам, Москвадағылар алмаған ба, сонда и жаңағы қырғыз кісінің нөміріне звондадым. Кешке магазин ішіп жүрсем, жаңағы қырғыз кісі келіп айтып отыр, осы балаңыз жаңағы біреуге сообщение жазған еді, бұл звондап мазалап жатыр деді. Сообщениені оқыды, одан кейін басы бір сол кезде жаңағыдай ұрды. Енді ұрғанда да қатты ұрды. Жаңағы жерде сол жерде тұрып мойында, сен жаздың ба, мен жаздым, соңында мойындадым. Үйдегілерге звондайсың қазір. Звондаған кезде мен де бәрі жақсы, просто қызыма әзілдеп не істейді екен деп балдармен ойнап жатқан кезде жаздым деп осындай немен айтасың деп жаңағы мәжбүрлеп айтқызды. Енді айт, амал жоқ айттым. Шымен сондай ма, шымен сондай ма, мама уайымдамаңыз. И жаңа жерде айына бір рет или екі айда, бір жарым айда бір рет сөйлесетінбіз. Сөйлескенде де ары кетсе 15 секунд жаңа жерде. Алло, менде бәрі жақсы, осындай сол қолым бос емес еді, дачаға кетіп барып қана шашлық істеп жатқан еді, сондай сондай. Алдайтынбыз, и ары өзім жұмыс істеп кете бердіміз. Магазин шет жаққа шықпайтынбыз. Екі мезгіл еді тамағы, азанда и кешке. Әбетте болғанда шай береді әшейін. Жейтін тамағымыз анау оңған емес жаңағыдай. Бермешел қайнатып береді. Анда асанда ол нормальный тамағымыз ол. Қалған уақытта күйіп көгерген нан, көгерген помидор, огурцы, овощтан шығады ғой. Сол заттар бізге турап-турап қайнатып, сорпа қылып деген сияқты ботқа неғып беретін. Өзі жейтін тамақтан асатқысы болады ғой. Соны біздің тамаққа қосып бере салатын. Біздің қыздардың жағдайы несігенде енді ол білмеймін, біреулерге ересі естілетін шығар. Мен өзім ол жерде көзіммен көргендіктен маған ересі болып естілген жоқ. Мен кәдімгідей былай айтқанда ол жерде қыздар қатты жаныма шеді. Мейлі біз еркекпіз енді аш таяққа үйреніп қалады. По-любому кішкентай болсын, төбелесесің, денең үйренеді. Қыздарды қатты ұратын тұғын, аямайтын. Бек Әбиев, Шымкенттік журналист, алғаш рет сюжет жасады. Қайдан таптыңыз, қайдан білдіңіз? Мұнда гастарбайтер қазақ жастар барын кім айтты? Шын айтқанда біздің осындағы Алматыдағы арнаға хабарласып жаңағы Жәнібек жағдайын айтқан. Сол бойынша біздің басшылар маған айтты, Жәнібек деген жігіт айтатыны бар екен, зерттеп көр деп. Барып тыңдадық. Жәнібектің өзімен алғаш сөйлескен кезде бұл бір аптадан көп қорқып жүрді. Айтам дейді, бірақ қорқады. Маған еш нәрсе болмай ма, ертең өліп қалмайын ба, өлтіріп кетпей ма деген нәрсені айтады. Соны тәуекел деп айтты, хабар жасап жібердік. Мен айтайын дегенімді, мысалы бұл жерде келіп отқан қазір төрт қыз ғой. Бұдан бөлек қанша жігіт бар? Негізі жаңағы сана сезім деген ұйым бар, осы қыздарды жаңағы психологиялық құқықтық көмек көрсетіп жүрген. Солардың есебі бойынша Шымкенттің өзінде қазір 20 шақты сол Галианадағы үш дүкенде болған қыз жігіттер бар. Тура осы қорлықты көрген. Бәрінің сценарийі бір. Алып келеді, алдап, ішкізеді, зорлайды, ұрады, текпілейді, жаңағы өлтіріп қойды, басқа деп жатқандар бар. Ол бізге белгісіз ғана, белгісіз қанша. Қанша қыз жігіттермен сөйлесем,
қорқат, эфирге шықпаймыз, өлдіріп қойады дейді. Балаларды қайда босандыңдар? Россияда. Россияда. Магазинде. Заңгерлерден сұрайық. Екі бірдей заңгер шақырдық. Нұрбол, Арухан ханым. Егер менің қарындасым болса, сіздің қарындасыңыз болса, құрметті прокурор, сіздің қарындасыңыз болса, сіз не істер едіңіздер? Төрт сіңіліміздің баяндап отырғаны, бұларды осы бастан жәбірленуші деп тануға болады. Себебі ашықтан ашық айтып отыр, жазып отыр. Енді Ресей азаматтарынан волонтерлар шығып, сондай ішкі істер қызметкерлерін жасайтын жұмысын жасап, шынайы фактически көмек көрсетіп отыр ғой, сөзбен емес та. Сіз бара беріңіз, мен көмектесем деген жоқ оларға. Жарайды деп несібелінің айтқанына сеніп, барып, видеокамераларын алып, ол да айғаққа жатады. Негізгі осы бағдарламаға ішкі істер қызметкерлерін шақыру керек еді. Қазір енді прокурорымыз да отыр. Иә, шақыру оңай. Ол осындай ісім қадағалайтын прокурордың келді. Айтыңызшы, жолын айтыңызшы. Жаңағы бірінші мәселе, мынау өзіміздің қарындастарымыз жаңағы барлығы айтып отыр. Қарындастарымыз о бастан тиісті органдарға шағымданбаған. Біздің заңнамаға сәйкес Қазақстан Республикасының азаматтарының шет елде бұзылған құқықтары Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігі арқылы қорғалады. Қазіргі таңда мына қыздар өздері айтып отыр, сыртқы істер министрлігіне сіздер шағымдаған бастар мен түсінгенім бойынша. Жоқ, енді біз жіберген олар сана сезім. Сыртқы істер министрлігіне жіберпеді? Иә, атқарып келеді. Кешіріңіз, сөздеріңіз бөлейін. Сана сезімге біз жаздық қой, олар айтады, жібердік дейді, бірақ жібермеген. Мен осы неде айттым программада. Біз мына министерствоға жазып, сіздер ақыры көмектеспейсіздер ма бізге, біз өзіміз личный адвокат жалдаймыз. Сол адвокат не дейді, соны істейміз деген кезінде ол айтты. Не істесеңдер де через нас, бірінші бізге айтпай іштен кестемеңдер, біз уже жіберіп қойдық дейді. 2010-дан бері жіберіп келе жатыр қыздар. Мен европейский өздер. Онда болса сол ұйымның өкілін шақыру керек болған еді. Олар айтады, не істесеңдер де бізге айтыңдар дейді. Например, біз бұл жаққа келетінімізді бұл жолы айтпадық. Біз оларға айтсақ, олар біздің аяғымыздан тартады. Мен де мысалы, мен жаңағыдай бағдарлама шықтым, КТК-ға шықсам. Сөйтем де, неге қайта-қайта шыға бересің, ол шыға берудің түкте шықпайды деді де, маған лично сана сезім. Біздің заңнама бойынша қылмыс қай жерде болды, сол жердің құқық қорғау органдары сол қылмыспен айналысу керек. Бірақ бұл қат қалған қағида емес. Мен таңғалып отырған себебім, бір қатты таңғалып отырмын. Біздің Қазақстанда жаңағы кісілер енем деп жатыр, жіберген адамдарды тексеріп, сол жаққа қаншалықты қатысы бар. Егер ол қатысы бар болатын болса, яғни қылмыстың басталуы және аяқталуы, орындалуы деген терминдер бар. Ол қылмыстың басталуы біздің Қазақстаннан орын алып отыр. Сондықтан оларды анықтап, дәлелденетін болса, біздің заң бойынша оңтүстік Қазақстанда қай ауданда? Қазығұрт ауданында. Ау? Қазығұрт ауданы. Қазығұрт ауданының ішкі істер басқармасы осымен айналысып, дәлелдеп, сотқа жіберіп, Қазығұрт ауданының сотымен оларға жаза тағайындау керек. Мынау Қазығұрт ауданы деп жатыр ғой. Жаңа Мәскеудегі үш дүкен әпкелі сіңлілер. Біз қазір түсін жай аттарын ғана атап отырмыз, түстерін көрсетпей отырмыз, бір суреттерде бар. Олар да сол сіздердің ауданның тұрғындары екен, сіздерге бірнеше рет шағым түсірген де екен, иә? Білмеймін, Қазығұрт дейтін бір киелі мекен ғой. Арухан ханым. Мен өзімнің әріптесіме қосылам. Қылмыстың басталуы шынымен де Шымкенттен жаңа апа енесі жіберіп отыр жаңа. Сіздер қазір бір заңдық нормаларды айтасыздар. Мен бірақ нәрсені қалаймын. Қарапайым көрермен де соны қалайды. Мына қыздар көрген азабын ұрды, соқты, жаза тарту керек па? Тарту керек. Тағы да жүрма ол жерде талай жылап жүр. Бұл не істеу керек бұны? Біз осылай заңның аясында сұрауымыз керек, заңның аясында жасалу керек деп отыруымыз керек па? Қалай жеткіземіз қазір? Біз заң шеңберінде мына бүгінгі көтеріліп отқан тақырыпты былай қалдырмаймыз. Міне, маған осы керек. Маған осы керек. Замандағы үлкен бір халқымыздың, жастарымыздың арасындағы трагедияға куәгер болып отырмыз. Ол бүлдіршіндей төрт қызды айтпағанда қаншама жастар құлдықта жүрген болуы мүмкін, күндікте жүрген болуы мүмкін. Ал егер мына қыздардың көрген қорлығын енді осы отырған жастарға көрермендердің ешқайсына бермей-ақ қойсын. Екінші бір мәселе, бұл жастарымыз сенген. Біз мынау адамға сенуді 21-ші ғасырда да жоғалтқан жоқпыз. Ол қасиетіміз өте дұрыс. Бірақ жаңағы жауыз адамдар айтуларына қарағанда олардың өздерінің кеңістіктері бар. Олар өмірге жауыздықпен қарайды. Оларға бір насихат, үгіт айту пайдасыз. Оларды тәрбиелеу де пайдасыз. Оларды заң жолымен жауапқа тарту керек. Және мына қыздарымыздың моральдық шығындарын, материалдық шығындарын өндірту керек деп ойлаймын олардан. Өйткені біз мына өркениетке қадам басқан кезеңде
осы заң жүзінде, өркениет жүзінде іске асыруға мүмкіндік бар. Бұрынғы данышпандар айтып кеткен, жауыңдан қорықпа, көп болса сені өлтіріп қояр, досыңнан қорықпа, көп болса сені сатып кетер. Сен немқұрайлық, енжарлықтан, самарқаулықтан қорық деген. Сондықтан бүгінгі хабардан нәтиже шығару керек. Бұл осындай қалмау керек. Бірақ мына заңгер бауырларымыз айтқандай, қылмысқа қатысы бар адамдардың дәлелдері бар екен. Сондықтан бұл әңгіме осымен біте қоймайды деп ойлаймын. Рахмет. Ақбота. Өте жүректі ауыртатын нәрсе. Қыздармен қосылып мен де көз жасым бір сығып алдым. Енді бұл жерде енді көз жасты сығып отырғанда бір не де емес, адам әрекет жасау керек қой. Енді ер азаматтарым жоқ емес, бар. Өзім де анамын. Біз қазақ отырып алып сөйлей береміз ғой, ой, анау мынау деп біреудің өмірін былай да тон піше саламыз, былай да жала жаба саламыз. Бірақ дегенмен де қазір енді көзіміз ашық заман ғой. Бұл істі қалдыруға болмайды деп ойлаймын өз басым. Қалдыруға болмайды, жігіттер. Қалдыруға болмайды бұл нәрсені. Қалдыруға болмайды. Ертең бұлардың артынан да қара көз қыздарым өсіп келе жатыр ғой. Болмайды. Бұл болмайды. Олар ұят нәрсе ғой бұл. Бұны тоқтатпайды олар. Бізге де, например, оңай емес былай. Біз осыны шығып, өз басымызды рисковать етіп айтып отырдық. Не үшін? Мақұл, ақшасын да бәрі құрсын да. Біз бұларға өлім тілемейміз. Ешкім қазір, ешкім адам адамды қорлауға негізі құқығы жоқ. Құқығы жоқ дұрыс. Иә, соны хотя бы заң жүзінде оларды өздерін не істесін да, соттайды ма, енді көреді өзін, бәрін оны шешеді ғой төбедегілер. Бірақ олар да көрсін біздің басымыздан өткен. Сыртқа шықпай банағы сенесіздер ма, көгерген нанды завод шығарады ғой, сол нанды әкеледі да бізге турайды, банақ дәу шелекке салады, сол шелектен мұны осыншама алып темір тостаққа салады, үстінен шіріген помидорды әкеп суға қайнатады, соны үстіне салып береді. Ол ішкім басына самасын ондайды. Біздің қазір енді шығып айтып отқанымыз, көп жастар телевизор көрмейді қазір, осындай передачаларды көрмейді. Біз өзімізде көрмедік осындайды. Мүмкін ол кезде шығып жүрген екен, Фатима шығып жүрген. Біз телевизор көрмегенбіз, бұны білмегенбіз, бардық. Енді әркімнің өз себебі бар. Әркім өзінің ол жаққа баруға себебі бар. Соған вот осындайды көрсе, бәріне біз бұндай жолға бармаңдар, ішкімге сенбеңдер, туыстарыңа да сенбеңдер. Қазір дос подруга деген жан досым ондайдың ешқайсына сенбеңдер. Қазір көбісі ойлайды, бізді әшін шоу, просто бұлар кейіпкерлер шығып отыр деп ше. Бізге бұны шығып былай айту, ашықтан ашық бойымыздан бәрі өткенін бәрін айту оңай емес. Өмірдің күнгейін іздеп көлеңкесіне тап болған қарындастарымыздың тағдыры әрине қабырғаны қайыстырады. Сендерге рахмет. Қорықпай, ұялмай осы нәрсені ашық айтқандарыңа. Кім біледі, осыны айту арқылы талай жастың, өздеріңнің сіңлілеріңнің, інілеріңнің өмірін құтқарып қаларсыңдар. Шын мәнінде сабақ. Иә, біз төртеуін ғана көрсетіп отырмыз. Керемет жұмыс бар Түркияда, керемет жұмыс бар Дубайда деп кейде бір қыздарымызды алып кетеді. Ал олардың тағдыры не болып жатыр деген әңгіме бір үлкен сұрақ туғызады. Осындай нәрсені ұйымдастырып отырған адамдар өздерінің жазасын тарта жатар. Ең бастысы, біз жастарымыз мына нәрсені ескерсе екен. Басқа жерде алтын бар дейді. Бірақ сол басқа жердегі алтынның көбі пәлелі алтын. Ол адамға жақсылық бермейді. Ырыс та, береке де өзіңнің табалдырығыңда, өзіңнің отаныңда. Осыны ұмытпаңдаршы. Айтуға оңай. Аман сау болыңыздар.